Калянға қызығатындардың көбісі калян темекі ішіндікке қарағанда зияны жоқ әуестік қана деп ойлайды екен бұлай ойлайтындар қаттыға телеседі. Калян шегу қазірде сәнді заманауи демалу түрлерінің біріне айналды демалыс орындары кафе мейрамханаларда калянның түр түрі кездеседі мен темекі шекпейтіндер де әуестеніп кетті көпшілік кальянның темекіден көрі зияны аз деп ойлауының себебі түрлі ароматизаторлар қосылып оның жағымсыз дәмінің жасырылуында кальянның түтіні қалың әдемі болып шығады соның арқасында кальян ерекше романтикал, шығыс атмосферасын қалыптастырады осы себепті де көпшілігі құмар болып келеді кальянның түтінін бір рет ішке тартқанда бір жарым қорап темекі шеккенмен бірдей кальян түтіні өкпеге шоқтың майда бөлшектерін енгізеді бұл тыныс мүшелерін күйдіріп жібереді өз кезегінде өкпенің бұлай зақымдануының арты обыр тертіне әкеліп соғуы мүмкін жалпы бауырлар шылым шегудің қауіпсіз түрі болмайтын алға тартамыз ал сигара немесе басқа да никотинді түтіктерді пайдалану ауыз қуысының қатерлі ісігін тудырады одан бөлек қалян жүрек ауруларына алып келеді Қалян шегу ол да сол темекі шегудей никотинге әуес болған ағза темекіне не бәрбір оны талап етіп тұрады темекі шеккенде никотиндік ашыққандық 5-10 минутта баслады. бұл уақытта өкпеге жарты литр темекі түтіні түседі ал кальянды орташа есеппен бірнеше сағат шегетіндікке байланысты сіздің өкпеңізден кемі 150 темекіден болатын түтін өтеді сұйық сүзгі каляның түтінін тазалай ма кальянның түтіні сұйық сүзгіден өтсе де толығымен түрлі қоспалар мен никотиннен тазармайды оның құрамында тұншықтырғыш газдың үлкен мөлшері ауыр металдар тұздар канцерогенді қосылыстар сақталып қалады никотиннің қалған мөлшері бір сағатта бес қорап темекідей болады сондай ақ қалян жабық бөлмелерде шегілетіне байланысты оның түтіні гипоксия яғни ауа жеткіліксіздігін тудырады нәтижесінде бас ауырады миға қан жеткізілу нашарлайды тамырларыңыз тарылады